елдегі жадайды тұрақтандыруға бағытталған жаңа заң жобалары мәжілісте жедел қаралды бұл туралы мәжіліс спикері нұрлан нығматулин айтты парламенттің төменгі палатасы бүгін бірқатар заң жобасы бойынша жұмысты бастап та кетті атап айтқанда депутаттар жеке қосалқы шаруашылық тұрғын үй саясатын реформалау экологиялық бұзушылықтар үшін әкімшілік жауаптылықты күшейту және басқа да бірқатар тақырыпты талқылады қазақстан мен ақш арасындағы халықаралық салық тәртібін жетілдіру туралы ратификациялық келісімді мақұлдады мәжіліс пен үкімет бірлесіп осы жұмыстарды жоғары деңгейде жүзеге асыру керек деді нұрлан нығматулин мемлекет басшысының әлеуметтік экономикалық саяси реформаларын жүзеге асыру үшін парламентке соның ішінде мәжіліске үлкен жауапкершілік жүктеліп отыр сондықтан біздің депутаттық корпус барлық бастамаларды жедел тиісті зандармен қамтамасыз ету жұмысына кірісті бұл жолда жеке тұлғалардың банкроттығы туралы ә, сонымен бірге еліміздің қауіпсіздігін қорғауға кәсіпкерлікті қолдауға әсіресе ауыл шаруашылығын шағын және орта бизнесті дамытуға халықтың табысын арттыруға және білімді күшейтуге ерекше назар аударатын боламыз